Қостанай қаласынан Қарасу ауданына барар жолдың 6 шақырымы әлі суда тұр. Аудан халқы бүгінде соның азабын тартып отыр. Сәуір айындағы тасқын салдарынан жарияланған төтенше жағдай режимі де тоқтатылған жоқ. Ал суда тұрған бағандар алдағы қыста қатты аяздан құлап, көптеген елді мекендер электр жарығынсыз қалу қаупі бар. Жергілікті билік тереңдігі 13 метр арық қазып, судың арнасын бұруға тырысып жатыр. Өңірдегі тілшіміз Гүлнұр Мұратқызы толығырақ баяндайды. Биыл көктемде Қарасу ауданындағы 5 көл арнасынан тасып қосылып кетті. Ауданды облыс орталығына жалғайтын жолдың 6 шақырымы тереңдігі 1 метр 20 сантиметр судың астында қалды. Енді Қостанайға қатынау үшін 80 шақырым айналма жолмен, не егістіктегі 20 шақырым қара жолмен жүру қажет. Жаңбырлы күндері бұл жер батпаққа айналады. Жол жаман, мында жүре алмаймыз, қалай жүреміз біз? Вот на скорой ездим. Как вот больного везти? Қарасу қашты. Қостанайдан пошлазымыз таңертең 5-те шыққаннан міне через Кокшетавск трассасы келе жатырмын айналып. Жаз бітті, қыс басталайын деп отыр, әлі жол істелмейді. Не масқара бұл. Бұрын келіп кету 3 шақырым, қазір 605 шақырым жүреміз. Егін жинау науқаны басталды. Бидай тиеген жүк көліктері тіпті жүре алар емес. Биыл астықты қалай жинап аламыз деп алаңдайды дихандар. Дороги нету. В день рейс. Вчера буксовал целый день. Сегодня вот с утра встаю. Уже что-нибудь щебенка, что-нибудь засыпали бы. Аудан башшылығы тұрғындардың шағымы орынды деп санайды. Олар қолдан келгеннің бәрін жасап жатқанын айтады. Облыстық су шаруашылығы мамандарының кеңесі бойынша жолдың бойына әуелі су сорғыштар орнатқан, бірақ нөсер жаңбыр кесірінен одан нәтиже болмапты. Енді ұзындығы 7 шақырым, ең терең тұсы 13 шақырым арық қазуды қолға алыпты. Областной акимат выделил бюджетные средства в размере 108 миллионов тенге для проведения отводного канала. В этом году лето, к сожалению, у нас мы ожидали, будет жарко аномально, но, к сожалению, данное лето у нас показало, что осадков было, наоборот, в два раза больше. Бүгінде мердігер компания тәулік бойы жұмыс істеп жатыр. Су қатпай өзен арнасын бұруға күш салмақшы. Әйтпесе жоғары вольтты бағаналар мұздың астында қалып қоюы мүмкін. Қарасу ауданына тартылған электр желілерінің 15% бүгінде суда тұр. Мына бағандардың астындағы темірбетонды түреуіштер ертең қыстыгүні аязда көтеріліп құлап қалуы мүмкін. Сол кезде аудан толайым жарықсыз қалады деген қауіп бар. Тас жолдан су кеткеннің өзінде көлік қатынасына рұқсат етілмейді. Тек қыстыгүні қатты аязда жол ашылуы мүмкін. Өйткені асты дымқыл асфальт опырылып кетеді. Бұл жолды 1,5-2 метрге көтерген жөн, ал оған миллиардтаған қаржы қажет. Мұндай ақшаны облыстық бюджетте көтере алмайды. Тек республикалық қазынадан бөлінсе ғана күрделі жөндеу жасалады. Қарасу ауданының тұрғындары келер көктемде су тасқыны тағы қайталанбаса игі деп отыр. Жер суға толы, өзен көлдер арнасына сыймай жатыр. Қар қалың түссе көктемде аудан орталығымен бірнеше елді мекенді су басу қаупі бар. Сондықтан жергілікті билік биыл сәуір айында жариялаған төтенше жағдай режимін тоқтатпаған. Гүлнұр Мұратқызы, Ғабиден Жолқышев, Атамекен Бизнес, Қостанай.